сәлеметсіздер ме балалар бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы парлеграмның ауданы оқу мақсаты парлеграмның ромбтың ауданы формулаларын қортып шығару және қолдану балалар біз өткен сабақта парлеграмм анықтамасымен таныстық сонда да болса естеріңе түсіре кетейін парлеграмм дегеніміз қос қос қабырғалары қос қостан параллель және өзара тең төртбұрыштар классификациясына жататын төртбұрыштың түрін айтамыз ал ромбы барлық қабырғалардың қабырғаларының ұзындықтары тең параллелограмм. олай болса бүгінгі күнді жазып нөмірі 227-ке қараңдар онда былай дейді периметр 20 сантиметрге және сүйір бұрышы 30 градус болатын ромбтың ауданын табыңдар дейді балалар міне бізге ромб берілсін оның биіктігін түсіреміз өйткені полиграмның ауданы ол табаны мен сол табанына түсірген биіктігінің көбейтіндісіне тең олай болса бұл ромб болғандықтан оның барлық қабырғаларының ұзындықтары тең оны а а а дей салайық мынау отыз градус болса шыққан үшбұрышымыз мына үшбұрышымыз бұл тікбұрышты үшбұрыш тікбұрышты үшбұрыштың 30 градусына қарсы жатқан катет ол гипотенузаның жартысына тең яғни аның жартысына тең сонда ашымыз тең болды Аның жартысына тең бізге берілгені периметр 20 сантиметр яғни біз аны ны тауып аламыз оны төртке бөлсек 5 сантиметр сонда біздің ашымыз тең болды ті екіге бөлсек 2 бүтін оннан 5 енді ауданы ромбтың ауданы 5 көбейтілген 2 оннан 5 ол тең болды 12 екі оннан сантиметр квадратқа келесі балалар ромбтың ауданы оның қабырғасының ұзындықтарының квадраты мен кез келген бұрышының синусының көбейтінісіне тең екенін дәлелдеңдер дейді бізге ромб берілсін ромб екі үш бұрышқа бөлінсін мынау бірінші бұрыш, мынау екінші бұрыш. Үш бұрыштың ауданы екіден бір ұ, біздерге а синус альфа деген формуламен яғни үшбұрыштың екі қабырғасы және олардың арасындағы бұрышы белгілі болса үшбұрыштың ауданы осы екі қабырғасы мен және олардың арасында жатқан бұрыштың синусының жарым көбейтіндісіне тең екенін білеміз олай болса бірінші үшбұрыштан осы формула үшбұрыштың ауданын тапсақ бізде ромб болғандықтан е тең болады екіден бір а квадрат синус альфа екінші үш бұрышта солай болады енді жалпы ромбн бір біріне қосатын болсақ екіден бір мен екіден бір бірге айналады бір деген коэффииент жазылмайды альфа егер бір біз бұрыштарды Бұлай емес керісінше Бұлай бөлетін болсақ онда мына біздің үшбұрыштың ә, бұл үшбұрыштың мына бұрышы доғал бұрыш ал паллеграмның қасиеті бойынша паллеграмның қасиеті бойынша іргелес жатқан бұрыштардың қосындысы 180. сексен яғни мынау альфа болса ал мына бұрышымыз жүз сексен азайтылған альфа болады енді мына үшбұрыштың табатын болсақ аа а а мына а, бірінші үшбұрыштың ауданы мына екінші үшбұрыштың ауданы ә, бір үшбұрыштікі екіден бір а квадрат синус жүз сексен жүз сексен азайтылған альфа ол дегеніміз екіден бір а квадрат синус альфа себебі координаталық жазықтық сызсақ мынау бірінші ширек мынау екінші ирек жүз сексен азайтылған альфа дегеніміз бізде мына екінші иректе орналасқан ол синус альфаның өзінің мәніне тең болады сол секілді екінші үшбұрыштың да ауданы тура осындай болады екеуін қоссақ s тең болады А квадрат синус alfaға есебіміз дәлелденді келесі есеп тең бейірлі үшбұрыштың периметрі елу метр үшбұрыштың бер қабырғасын қабырғасы табанынан бір сантиметрге ұзын үшбұрыштың алдынан табыңдар дейді берілген теңбелі үш үшбұрышымыз мынау яғни оның табанын икс деп белгілеп алайық сонда бүйір қабырғасы икс қосылған бір болады мына жақта да икс қосылған бір болады енді осы бойынша формула құрамыз үш икс қосылған екі тең болады елуге үш икс тең қырық сегізге икс тең он алты сонда табанымыз он алты болды ә, бүйір қабырғалары он жеті он жетіден болды енді үшбұрыштың ауданын табу бізге қиындық туғызбайды биіктік жүргіземіз аш

289, 289-дан азайтағымыз 864, 525, 225, бұл 15 шығады сонда. Біздің бейттігіміз 15 шықты. Бұл h аш квадрат. Ашымыз сонда бізде 15 шықты. h тең 15 ке ұм, табанымыз 16-ға тең сонда үш ауданы тең 2-ден 1 көбейтілген 16 көбейтілген 15 тең 16 мен 2 қысқарып кетеді 8 120 см квадрат екен келесесе баллар гипотенузасы 10 сантиметрге ал катеттердің бірі 5 сантиметр болатын тік бұрыш үшкіштің тік жүргізілген биіктігінің ұзындығын табыңдар дейді ә, тік бұрыш үшкіш сал енді гипотенузасы 13 13 Now, сонда бір катетті оны а дей салайық тең болады он үшың квадраты жүз алпыс тоғыз бұл сонда он екі шықты мына катет он шықты енді бұрыш, үш бұрыштың ауданы еs тең екіден бір он екі көбейтілген бес алы бес тең отыз шықты енді мына гипотенезаға биіктікі түсіретін болсақ үшбұрыштың ауданы он үш көбейтілген осы биіктік аш сонда үшбұрыштың ауданын отыз қылайық екіден бір он үш көбейтілген аш Енді ашы табасылайық. Аш тен болады. Ә, алпысты 13-ке бөлеміз. Тең 4 бүтін. Ә, 13-тен 8. Бүгінгі саба қосымен айықталды балылар. Еге тапсырма. 228-дің әсі және екі жүз әсі тыңдағандарыңа рахмет сау саламат болыңдар сабақ ұнап жатса лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңдар